жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Құжатыңыз келсінші. Не үшін? Айттым, сіз тоқтап қауіпсіздік белгісін тақпай келесіз. Мен тақтым ба? Көрсетіп беріңіз ғой, қарасаң. Болды ма, ан сертификатын алып келіңіз, планшет сізге бекітілді ғой, дұрыс па? Менде жоқ он. Дұрыс па? Сізге бекітілді ғой. Бұлдайға барып аласыз. Сізге бекітілді ғой, дұрыс па? Сізге бекітілді ма? Бекітсе өзіңізбен бірге алып жүресіз. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Бұл Шымкент қаласында болып жатырған жағдай, өздеріңіз көріп отырғандай. Иә, мына кісіні ремен тақпадың деген кінәмен тоқтатады. Жалпы ол кісінің сұрап жатырғаны дұрыс. Дәлелде менің кінәларым толық дейді. Себебі әкімшілік бұзушылық кодексінің 10-шы бабына сәйкес өзіне қатысты іс қозғалған кезде оның дәлелдері толық, оның айыптары толық дәлелденбей, оны кінәлісің деп ешкім ешқандай айтылмайды. Сот та айтылмайды. Себебі оның кінәлігі толық дәлелдену керек. Әкімшілік бұзушылық кодексіне сәйкес 920 баптың іштерінде өте көп баптар бар, өте көп тармақтар бар. Соған қатысты сәйкес дәлелдену керек. Сол дәлелденбейінше ол кісі кінәсіз деп танылады. Соған қатысты ол менің қауіпсіздік белдігін тақпағаным деп тұрсын ба? Мұнда дәлелде деп жатыр да. Ары қарай кеттік қалай болатынын көреміз. Бірде жетіп орындайыншы, өзіңіз бәрін аттарын біліп алыңызшы мен. Ертең өзім айтамын. Өз-өзін таныстырудан қашып отыр. Біздің кеңетті салып. Екінші нөмірім шешейін деп жатыр мана. Ремен тақпадым деп маған 2 нөмір. Тарт деп қой оны. Ей, көрме, 500 мен итермедім. 500 деп тұрсын, акпен мен. Нөмірімді ақ көрмедім. Итермедім. Ей, итермедім саған. Акпен нөмірді. Сама мен. Жолып атсын нөмірді. Сен бағынбай тұрсың. Не үшін? Қалай бағынбайсың? Жатына ұсынбайсың. Бермеймін. Бермеймін. Жатымды ұсын. Акпен. Жатымды ұсын деймін саған. Түсіре бер, 1000 метр түссең де. Ей, не істейсің ал? Не? Түсіре бер. Не? Не? Не істей аласың? Хаттама жазып беремін саған. Жаз ал. Әкесі документінді. Әкел документ. Жаз ана мен терді жаз. Жазылмайды мен. Құжат болу міндеттелген саған. Әкел құжат. Иә, Шымкент полициясы. Істегенде 20 жыл болды мынаны. Әкел. Кеме, ей. Кеме. Кеме. Қалаға жұмыс істеп отырсың. Кеме, адам ғой. Кеме. Ертең сотқа барып өтсеңіз видеоңды. Мына жүргізуші өзінің сатып алған мемлекеттік тіркеуінің белгісін заңсыз шешілгенін дәлелдей алмай әкел беріңіз беріңіз деп атса тарт қолыңды итерме деп наоборот жүргізушіні итеріп жіберді ма жолға қарай ар жақтан бір келе жатырған көлік құралы оны соғып кетуге сәл қалған сияқты итеріп жіберген сияқты сіздер қалай қарайсыздар итерді ма әлде итермеді ма маған или сондай түйілді ма жұмыстан шығарамын Да что ты, черт побери, такое несешь? Всем вас ас. Мы так не знаем, сакуйдус. Мен жеген ойын дешнатын. Құжатын кел. Құжатын бак кел. Жеке бас антайып құжатты алып кел. Құжатын болмай ма? Ол да заңсыз болады. Құрметті оқырмандар, мына полиция қызметкері өз халқымен қалай сөйлеседі? Сіздер қалай деп ойлайсыздар? Осы кісінікі дұрыс па, дұрыс емес па? Әлде адеп кодексі біздің Шымкент қаласының полицей атақанға жүрмей ма? Сіздер қалай деп ойлайсыздар? Әлде бұған жеке рұқсат беріп қойыпты ма екен министріміз? Саған адеп кодексі жүрмейді. Қалай болса солай сөйлей бер деп. Давайте, құрметті оқырмандар, ішінде сен деп сен сіреген санайық. Соның ішінде бір рет қана айтқан болса керек сіз деп. Санайық, комментарийге қалдырыңыздар. Сіздің санақтарыңыз өте маңызды. Қалай жұмыс істеп жатырсыз? Соны айтыңыз. Не үшін алып қойдыңыз? Бағынбайсың ғой сен. Мен қашып кеткен жоқ. Тұр машинам, ана. Сен машинам тұр, міне.
Мына машинам тур мен. Ташып кеткен жоқпын, ишканда баан башлык эмес. Мен үчүн номерин чечип аласың. Сун дейм. А? Құжат сун. Мен үчүн номерин чечип аласың. Саган уже түшүндүрүп койдум. Номер кайда орна сакпайбыз. Хорошо. Хорошо. Жүргүзүүчү мырза айтып жатыр полицейлерге. Номерди орна салып кой дейт. Хорошо дейт полиция кызматкерлер. Көрөйк, сөзүндө турама, турмайбы? Ары карай маган да кызык болот. Хорошо, құжат усун. Сак койуңуз номерди. Құжат усун дейм. Номерди салып койуңуз дейм. Құжат усун дейм. Сиз номерди салыңыз. Құжат усуныңыз. Номерди салыңыз. Құжат усун дейм. Жок, мен сиз номерди жулуп алып калай берем сизге номерди. Мен кашкан жокмун, кашкан. Тур машинам, мына. Машинам тур. Құжат бермей турсуз. 10 мат айтып турсаң, инспектор, но барды 10 мат айтты. Осы істеп жатқан сиз үшін ақы кес, өз емес. Ой, істесей болды, істесей. Бар, істесейдің. Номер салып қойыңыз. Салынбайды номер. Салынбайды. Не үшін? Құжатыңды ұсынасың, қайып пулын жазып берді, одан кейін салынады. Жоқ, салып қойыңыз. Саған видео фиксацияны көрсетіп тұрмын, сен кәдімгідей неғып тұрсың ғой? Неғып тұрсың? Ақ футбол киіп алып, видеоны ақ қойып тұр, қалай тақсаң алсаң. Өзім білемін не кисем де. Сіз номерді салып қойыңыз. Номерді салып қойыңыз. Ертең осы тұрға шығады. Болды, шығарсай шығар. Балаң көреді ғой бір, балаң көреді. Өзің көрсін. Қандай жұмыс істейтіндерін көрсетіңдер. Бүкіл ел біледі ғой мен қалай жұмыс істейтінімді. Шынын ба? Алдынан барды, бір емес үш инспектор барды. Саған түсіндіріп айтып тұр. Жоқ, сен келіспесең, сен заңды білетін болсаң, берді құжатыңды. Мен келіспеймін де, бар сотқа шағымдансай болды ғой. Неге білімсіз іс-әрекет істеп тұрсың? Сіз ғой білімсіз ол жерде. Сен кетіп баратсың ғой. Сен кетіп баратсың ғой. Қалай кетіп баратсың? Қайда кетіп баратсың? Білмеймін. Дәлелде кетіп баратқаным. Анаяққа барсың, бізге араласып, анаяққа барсың, көрдің бе? Госномер жоқ. Ағанда қазір мен таппадым деп айтқан. Болды, жазылды. Мына, мына, мына. Ағанда жазылды. Госномерді жоқ. Құрметті оқырмандар, мына полицейдікі неткен дөрекілік. Е, анаяққа баршы. Болды, бұған да хаттамасын толтырыңдар деген. Келген куәгер ме, әлде басқа жүргізуші ме? Неткен дөрекілік бұл? Әлде бұған осы дөрекілікті бірлер үйретіп отыр ма? Мен білемін, біздің генералымыз, Шымкент қаласының генералы бұндай дөрекі қызметкерлерге қарсы екенін білемін. Жеке мүлкін машинасын мен жолы ол. Болды. Салып қойыңыз қай. Кешіресіз. Салып қойыңыз. Сенің жеке мүлкің емес ол. Салып қойыңыз. Кешіресіз, өкіметтің мүлкісі ол. Өкіметтің. Менің машинамда тұр ма? Кешіресіз, өкімет берген сізге оны. Жоқ, госномерді салып қойыңыздар, не үшін ұрсатсыз. Мен тұрмын ғой, қазір не үшін жұлып аласыздар? Салай берші, білгенін. Құрметті оқырмандар, мына жерде байқап тұрғандарыңыздай, жүргізуші қаншалықты сыпайы болып жатырса да, полиция қызметкері оған сенсіреп, дөрекілік танытып отырғаны көрініп тұр. Әлде маған тек қана солай көрініп тұр ма? Сіздер қалай ойлайсыздар? Яғни, сен деген сөзі көбірек айтып жатыр. Және өз халқына құрметті көрсетпей жатыр. Біздің Әдеп кодексімізден сонда бұл кісілер ішкі істер министрлігіне қызметке тұрып жатырған кезде Әдеп кодексі жайлы емтихан алмай ма? Әлде бұлар полктан шығып жатырған кезде развод өткереді күніне бір рет әрбір экипажға? Өткеріп жатырған кезде басшы құрамдар айтпай ма? Сіздер халықпен қарым қатынаста жақсы мәлімдеде болыңыздар. Себебі сол халық бізге айлық төлеуші. Біздің бастықтарымыз емес бізге айлық төлейтін, сол халық төлейді деп айтпай ма? Сіздер қалай ойлайсыздар? Маған бұл нәрсе қызық болды да, өте дөрекі да, артында бір мощный біреу тұрғаны көрініп тұр да. Ұсынбайсыз ба сонымен? Сіз госномерді салып қойыңыз орнына. Қалай жүрдіңіз? Қалай? Мен жаңа регистр полный түсіріп аламын. Қалай жүрдіңіз? Түсіре беріңіз.
Osta ömür salıp koyunuz, ben kaşıp atan yoktum işlerine. Toktamayı, bağımbayı getirdim yoktum işlerine. Toktattım bulanını. Osta ömür şişiyor. Cağday. İteri atan ver videoda kurup, ayındamayın. Sen cakındaması, cakındaması. Sen itermesi, ben özüm bilem o. Sen koy, osta ömürüm çok kötken. Şimdi polisiyelerin, iş hareketleri. Üstüne ne olacak? Akpadım değil mi bana? Bırak planşetke kolunu sürüp olur da planşetken sür. Elin değil çoğu sana. Bakar ayıcım. Kucadım da vermeyen için lan nomet çoğuadır gözünü. Bağım bay, kuşka girip bağım çıktım. Kucadım kohtap bağımdım. Ek 15 брат жылын айтып отырсың ба? Сайын. Дос номер дорна сақ қойсың? Салмайсың. Құжат жоқ енді саған. А? Құжат жоқ. Не үшін беруім керек саған? Қауіпсіз белгі тақ қойған үшін жазбасын. Қауіпсіз белгі мен тақ қойған үшін номер жұлып аласың ба? Жоқ. Автокөлігіңде тиқасым отырдың жоқ сенде. 15 мың. 15? Иә. Не болып 15? Деп итерсең шығады ғой. Çıkmaydı mı? Niye çıkmaydı? Ha? Sıcakla çok mu demesin? Şarmında. Murat, anan at yorgun kızın başı odun şu. Yüzün kızmasın lan at yorgun kızın. Hey, tırmı kolun mu? Tırmı. At yorgun ne işin? Kolun ben tırmı edeyim sana. Kolun ben atsın. Yok, bunlar kısaca tırmı ya kolun ben. Sotol kıdesin, tırmı edeyim sana. Ya sotol kıdem var. Tırmı kolun ben. Ya? Ya? Al bol. Kork, çak sıvır, bu arada gezi. At yorgun tıkma anan. Bravo. Yüzün tıkma. Bravo. Yüzün tıkma. Сонда біреудің мүлкі бұған қызық емес пе? Ешқандай жанашырлық жоқ па? Бағана номерді шешіп атқан кезде де отверка тағып отыр, сындырып отыр. Порча имущество деген бар ғой. Например, халықтың номерін сындырып, жұлып алатын болса, оған қандай жаза бар екен біле ме бұл қызметкер? Номерін шеше алмай отырып бұндай. Burç ana burçlar elini durma. Yenge çıktı mı? Ha? Çıktı dur yenge. Onda cins ki. Elini durgan yok mu? Durma o çıktı. Ağır bir oynayıp durma. Вот анеха бас арызландыш ағрам қызым бізден алды. Sen de köşede tursun. Ben cumhurumda durmuyum. Cumhur bağlı mı? Ben maçta malımda durmuyum. Senin ağlımda durman yok mu? Oğlum arzda kız cazet. Анан сынса басқасын әперемін іште. Ей, өзің машинаны алғашы. Сынса басқасын әперем, түсіндің ба? Тұрған нәрсені сындырып алмаңыз. Деген жігіт өз қолымен.
Сынса басқасын алып беремін. Ой, үшін сіз басқасын алып береді екен соң? Е, сынса мен сен айтып алып беремін басқасын. Еш қам жеме. Ұрмай шығарып аламыз. TikTok'ta hit bolat mı olsun? Bol, bol. Bol Мемлекеттік тіркеу номерлік белгіні шиқылдатып кәдімгідей қалай ма солай жұлып алып тұрған жерінен. Оған материалдық зақым келгенде кім жауап береді? Мемлекет тарапынан бұларды тексеретін құзырлы органдар бар ма? Тексеретін, қадағалайтын. Неткен сұмдық мұны? Біреудің мемлекеттік номерінің белгісін жұлып алды да, енді оның материалдық зақым келген болса, оған кім жауап береді? Кім үйреткен бұны осылай жасауға болады деп? Қауіпсіздік белгі тақпағанға мемлекеттік тіркеу номерлік белгі шешіледі деген заң жоқ. Түбімен жоқ. Белгі тақпаған заң аясында дәлелдеу деген заң бар. Дәлелдеп беру керек, кейін құжатын береді.